Нұр Ақтөбе ауданында мектеп жоқ. Жаңа ауданды жобалау жұмыстарына сәйкес 2014 жылдың шілде айында мектеп құрылысы басталды. Алғашқы жылы облыстық бюджеттен 700 миллион теңге бөлінді. Ал өткен жылы Нұрлы жол бағдарламасы арқылы 936 миллион теңге қарастырылды. Қаржының бір бөлігі биыл бөлініп, құрылыс қарқын ала түсті. 1200 орындық мектеп 3 қабаттан тұрады. 6 бөліктен, 6 корпустан. 2 спорт зал, 1 мәжіліс зал, 480 орындық, 320 орындық асхана, тағы шеберханалар бар. Общий площадь 17400 квадратный метр, шаршы метр. Қазіргі жұмыстар, қалған жұмыстар оборудование, сосын сыртты әрлендіру жұмыстары қалды. Ішкі әрлеу жабдықтау жұмыстарының 40% аяқталды. Қазір сыныптарға парта мен тақта жеткізу орналастыру жұмыстары жүріп жатыр. Құрылыс кезінде жергілікті жерде шығарылатын бетон, кірпіш материалдары қолданылған. Ал құрал жабдықтар көрші Ресей елінен тасымалданады. Бүгін жасалып жатқан жұмыстарды Нұр Отан партиясының облыстық филиал жанынан құрылған комиссия қарап шықты. Басты мақсаты осылай ай сайын өзіміздің құрған жоспарымыз бар, өзімізде комиссия мүшелері бар, оның ішінде облыстық мәслихат депутаттары бар, сонымен қатар қоғамдық өкілдері бар. Олардың негізгі мақсаты осы бөлініп жатқан қаражаттың дұрыс тиімді пайдалануы және жүріп жатқан құрылыстың сапалы болуын бағдарлау. Негізінен бұл мектептің құрылысы өткен жылы аяқталуы тиіс еді. Нұрлы жол бағдарламасы арқылы бөлінуі тиіс қаржы кешіктіріліп, құрылыс уақытша тоқтап қалды. Ендігі уәдеге сенсек, шілде айында 1200 орынды жаңа мектептің құрылысы толық аяқталып, қыркүйекте балаларды қабылдайды. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік.